Өткен сабақта естідіңіз, ағашты күйдір әдістеріне көбірек үйренеміз. Фибрография әдістерінен одан кейін үш қат ағашты пайдаланып, үйірме тапсырма берді сіздерге. Ол күйді дейтін, нобайын, сызып күйді болатын. Оны біз қағаз бетіне A4 форматта тұрып өттіміз. Енді сол бүгінгі A4 форматын біз үш қат фанера ағашының бетіне күйдір әдіс арқылы белгілейміз. Ол бізде кітапта 35-ші бет 8-ші параграфта тұр. Бүгінгі сабағымыз бойынша жаңағы күйдіргі дәсттеріне басқа да мына негізгі мектептерде көбінесе қандай пайдаланамыз үш қат ағаштан күйдіргі әдістерін пайдаланамыз. Балалар мына топқа алақ болып беріп жетекші ислам еңбек тобына әділ. Енді сабаққа бүгін кіріспес бұрын біз өзімізге аяқ алатын тренингісін өткізейік. Соны бірінші еңбек тобынан бастайық. Ал енді талап тобы. Өте жақсы. Балалар өткен сабақта жаңа полиграфия сабағын өткізген кезде біз күйдір әдістерінің тәсілдерін үйрендік. Онымен қандай жұмыс жасау керек екенін алдын ала көрдік. Енді мен үйренген тапсырма бойынша сендерге ағаш өңдеу технологиясының неше әдісі болады? Кім айтады? Ағаш өңдеу технологиясы. Балалар біз көбінесе бұрын ерте уақытта сүйектің бетіне ата бабаларымыз немесе бесін жасаған кезде сәнді сондық өнер элементтерін жасаған кезде не істеген? Көбінесе жаңағы отпен, бізбен күйдіріп отырып өрнектеген. Мен өткен осыдан 2 сағат бұрынғы сабағымызда біз осы фибрография әдісін жартылай несі сарамандық жұмысында өткізген болатынбыз. Енді маған фибрография әдісін кім түсіндіріп береді маған? Әдіс түсіндірші. Фибрография әдісі деген фибро ол үш-қат яғни фанер, ал графия деген ол түсіру салу деген мағына береді. Яғни үш қатқа өзінің күйдіру арқылы өзінің өнерін салу. Өнерін салу. Фибрография әдісіміз сонда неге белгілі бір затты өрнектеп, оюлап шығару болады. Бұл ерте заманда, грек заманнан келе жатқан әдіс. Өйткені бізде фибрография дегеніміз жаңағы ол немесе мөр, иә? Өйткені ол кездерде бізде осындай құрылғы болды ма? Болған жоқ. Енді бүгінгі сабағымызда біз жаңадан электроқұрылғының арқасында, электроаспаптың арқасында жаңағы фанер үш қат деген көбінесе бізде фанер деп айтып кеткен, бірақ үш қат негізгі. Қазіргі уақытта біз жаңа термин шығып жатқанда үш қат деп атаймыз. Бұл жаңағы үш фанердің бір-біріне жабысып бекітілген түрін үш қат деп атаймыз. Осының бетінде қазір біз сарамандық жұмысты бастамас бұрын біз алдын ала не істейміз? Жаңағының қауіпсіздік ережесіне танысамыз. Мен сіздердің алдарына жаңа қауіпсіздік ережесін таратып қойдым. Қауіпсіздік ережесіне кірместен осы әдісті біз осыдан алдыңғы сабақта ислам жұмысқа кірмес бұрын қандай қауіпсіздік ережесін сақтаймыз? Онда тема ма? Жұмыс киімді дұрыс киім, белбеу тағы басқа киімдерді реттеу. Күйдіргішті тек оқытушының рұқсатымен ғана қосу керек. Егер күйдіргіштің бауында даланы сым және де тағы басқа тоқтарды көрсеңіз, оны бірден оқытушыға бірден айту керек. Бұл жұмысқа дейінгі ертеңгі соңсы. Енді сарамандық жұмыс кезінде басталатын сенің қауіпсіздік ережесін ислам. Жұмыс барысында күйдіргішті бір орында қатты басып тұруға болмайды. Қолыңызды, қолбақтарыңызды электр күйдіргіштің бетіне тигізіп алудан сақтаныңыз. Көзіңізді демалту үшін электр күйдіргішті өшіре тұрамыз. Әйтпесе, өйткені бұл не істейді? Бұдан шыққан түтін адамның көзіне әсер етуі мүмкін. Өйткені бұл құрылғы электр құрылғысы болғандықтан, мұны көбінесе біз не істейміз?
сөндіріп отырмыз. Енді бұл аспап кейін кезде әртүрлі болып жатыр. Кезінде бұл ескі Совет Союзынан андай маркамен шыққан. Мен сіздерге бала көрсетейін. Бұл марка кейін кезде школа искусства, высший школьник деген мекемелерде болған. Қазіргі уақытта біз жаңадан шыққан түріне келіп отырмыз. Енді балалар осы сабақты бастамас бұрын сіздерге қауіпсіздік ережесін жаңа түсіндіріп өттім. Енді осы аспаптың құрылысын кім айтады маған? Аспаптың құрылысын. Темірлан айтшы. Неден тұрады бұл аспап? Ол ашадан, сақыдан, өлкегі және күйдіретін бізде тұрады. Ал ашаның рөлі не bu yerdегі? Аша ол тоққа қыстыратын жер. Тоққа қосылатын жер ма, қыстыратын жер ма? Тоққа қосылатын жер. Ал аша реттегіш? Реттегіш ол тоқты реттеп отырады. Келген тоқта қанша, бұған қанша отпен келеді бізге? Трансформатордың ішіне. Қаншамен келеді балалар? 220. Қолды көтеріп қолды. Кім айтады? Ерасыл. Айтады. 220 отыр. Енді бізде осы реттегіш міне балалар метрлерге өзімді көрсетейін. Мына тақтада ол күйдік шашпаға бізді себентелік үстіне жасалған. Тұрғыдан тұрып көріп отырсыздар. Реттегіш деген бұл қосылып ашылатындар. Одан кейін бізден тұрады. Біз күйдіретін біздің көріп отырсыздар. Тұрыққа және ашадан тұрады. Аша деген жаңа темірден айтып кетті. Ол тоққа қосылады. Ішіндегі трансформатор 220-ны 12 болып айналдырып неге береді? Бізге береді. Күйдіргіш бізге береді. Енді бүгінгі сабағымызды салмалы жұмысты жалғастырайық. Өзгертушілердің дайындаған арқаштарым мен суреттерімді қазір әр топқа таратып беремін. Бізде сабақ бойынша енді бізде білесіздер, қазір фанера ағашы үш қабаттан тұрғандықтан оны не істейміз көбінесе? Бірінші очередь не істейміз балалар? Тазалаймыз. Енді балалар жұмысқа кіріспес бұрын біз алдын ала қағаз не істейміз? Тазалаймыз. Енді выжигатель дегенді қосыруға болады, иә? Қосылмай ма? Vallahi жұмыс кезінде қауіпсіздігін сақтай отырған өйткені бізде не қосылып тұр алдымызда? Электр құрылғысына қосылып тұр. Сондықтан жаңағы қағаз желімен жұмсаған кезде кішкене не істеу керек? Алып отыру керек. Өткен сабақ өздерің міне біз неден өткізгенбіз? Көшірмесін салған суреттерді бүгінгі кітап бойынша көріп отырсыздар. Алдыраңда қазақтың киіз үйі. Қайсың? Сен айтасың ба, қол көтер? Қазақ халқын киізден ертеден келе жатқан үй. Яғни атап айтқанда қазақ халқы ерте көшпелі халық болғаннан кейін киізге тез құрылғаннан кейін оны көп қолданған. Көбінесе Көбінесе
жылуу үшін. Жылуу емес, немене біздің өзіміздің тұрғылықты елді болғанбыз, көшпелі халық болғанбыз иә балалар. Енді маған киіз үйдің құрылысын кім айтады? Yok, gelin şanarak yiyip üstüne kizle çalıyor. Киізбен жабылады. Ал керегі не үшін балалар? Gelin Есікті ұстап тұру үшін жасалған. Енді балалар өткендегі тақырыптар бойынша міне өздерің жасаған суреттерімді қазір көшірме қағазбен үш қаттың бетіне суреттерді күйдіру әдісіне көшіреміз. Kuyдіру әдісі өте оңай жұмыс емес, өйткені оның кезде техникалық ережесін сақтамасына білмейді балалар. Бір орында сақтаса не болады балалар? Күйіп кетуі мүмкін. Күйдіру әдістері балалар үш тәсілден тұрады. Ол нүктелік, сызбалық, жіңішке сызба, жанынан үлкен сызба деп үшке бөлінеді. Бұл әдістер көбінесе біз жаңағы күйдіру шарпауының басындағы неге байланысты балалар? Құрылғысына байланысты. Қарағанды жұмыстар бойынша көшбасшы Мұзағали. Өзі салауаты талап жол күнде бөлінді салады. Күйгізі қазақ халқында 6 қанатты, 12 қанатты ол бөлінген. Одан да көп қанатты күйгізі бар. Және ерте заман уақыттарда бұл әл-ауқатты адамдардың жағдайларына байланысты күйгіздер ақ күйгіз үй, қара күйгіз үй деп бөлінген. Қазіргі уақытта біз тек қана күйгіз үйді қай жерден ғана көреміз балалар? Кім айтады қазір? Ауылдық жерлерде болуы мүмкін, иә? Сонымен қатар қандай мерекеде көреміз? Наурыз мерекесінде көреміз. Қаусын ережесін сақтап отырыңдар. Егер күйдіру аспап құрылғысы қатты болса не болады балалар? Күйіп кетеді. Қазір біздің жасап отырған әдісіміз қандай әдіске жатады? Күйдіру әдісі. Күйдіру әдісінің неше тәсілі бар? Жаңағы сабақта айтып күйдіру. 3 тәсіл бар деді ме? Ал енді тақтаға ислам. Маған күйгіз үйден десе тақтада көрсетші. Сен сіздің тақтада. Жирәтіңіз. Şurada çevirelim. Tekrar bir şey sorma olur.
Бізде тақтаны ондай несі бар. Пока ислам тақтада жұмысқа орындағанша, шқаттан жұмыс Раз он не изменился, еще конечно, здесь она норма. И в принципе, она очень классно самое, что не изменился у нас. Балдар, күйдір кезінде бір сызықты екі рет қайталауға болады ма? Жоқ. Болмайды. Қолмен былай істейсің. Аспап. Сонда ма? Жайғын. Mınada gelip özü dair etkinlik ve tağda başka naslarda şiddet örneklerinde gelip Жақсы, рахмет енді. Еңбек тобы. Мен бүгінгі сабақта жасыл деп қоямын, себебі біздің бүгінгі сабақта үйренгеніміз өте көп. Мысалға айтып осы сарамандық жұмыста үш қатқа күйдіргі сурет салуды үйрендік, және де көптеген құралдарды ажыратуды, яғни қайсысы қандай құралдарға жататынын үйрендік, және де басқа да көптеген кітап үйрендік. Сондықтан мен жақсы деген бағыт беремін. Енді балалар, мен сендердің бағалы парақтарыңды қазір сабақ жүзінен жинап аламын да, бұған мен өзімнің тағы сендерге бағамды қоямын. Жақсы, бүгінгі сабақ аяқталды.